облысымызда өз жұмыстарын жолға қойып өнім шығаруды еселеп жатқан өндір сорындар жетерлік соның бірі жамбыл гипс зауыты Айна 150 елу тонна гипс өнімдерін шығаратын зауыт алдағы уақытта жұмыс ауқымын тағы да арттыра түспекші толығырақ тілшіміз айтып берсін тараз қаласындағы алып өндіріс орнының бірі жамбыл гипс зауыты 1960 жылы құрылған ал 2020 жылы инвесторлар тартылып олар кәсіпорынның жұмысы ырғақты жүруі үшін 15 миллион евро құйған негізінен алып зауыт құрғақ құрылыс қоспаларын өндірумен айналысады соңғы жылдары жаңа технологиямен жабдықталған өндіріс орны өнім шығару түскен атап айтқанда құрғақ қоспа мен басқа бұлтыр қараша өндіре бастаған ол қазақстан бойынша екі ақ жерде шығарылады соның бірі таразда орналасқан осы зауыт Мына біз тұрған жеріміз мына гипсокартон қасында тұрмыз бұл гипсокартон былтыр ноябрь айында қосылды ерекшелігі қазақстан бойынша екі ақ зауыт шығарады гипсокартонды біріншісі кнау гипс екіншісі екінші гипс жоспарымыз енді Ө, көп шығару бірақ енді ноябрьде басталғаннан кейін қазір қысқы уақыт болып жатыр бірақ мощностьтарың бәрі позволять етіп тұр жалпы кәсіпорын айына 150 елу тонна өнім шығарып жатса оған деген сұраныс та жоғары кәсіпорын басшысының айтуына қарағанда дайын өнім осы кезге дейін тек елімізге ғана өткізіліп келсе енді алыс жақын шетелдерге де шығарылып жатыр проинвестировала уже 15 миллионов евро развитие жаңадан келген компаниялар 15 миллион евро құйды оған заман талабына сай жаңа технологиялар мен тиісті құрал жабдықтар алынды жалпы бүгінде құрылыс қоспалары мен гипс өнімдерінің сегіз түрін шығарып жатсақ оны қырғызстан өзбекстан армения мен әзірбайжанға өткерудеміз ал өткен жылдан бастап Монголияға да жібердіп жатырмыз алдағы мақсат та қазақстан бойынша қарқын алып жатқан құрылыс саласына барынша үлес қосу үшін жұмысты тағы да еселей түспек бақтжан советұлы қанат бақытұлы айқын ақпарат